Sanış olsa jazatayım okuyalar, tek öndürste gana emes, turizm salasında da kizdeset. Mesela tauğa şıkkanda, nemese kölge barganda degen siyaqta. Meselen, Şarın şatkalında türlü tötenşi jağdaylar kezinde turistlerden kaupsizdigin kamtamasız etetin öngör ornatılıp jatır. Sebebi oğan kajettilik bar deyit mamandar. Ya, айта кетсек 29 мамыр күні естеріңізде болса, сел жүріп бір оқушы мен ұстаз қайтыс болған еді. Енді бұл шаралар ұлттық табиғи паркті дамыту тұжырымдамасы аясында қолға алынып отыр. Шарын шатқалының жаңа келбеті мен өзге қыры туралы тілшіміз тарқатады. Әзірге қауіпсіздік үңгіршелері 3 жерден қойылған. Қажеттілік туындап жатса, кейін тағы да көбейтіледі. Естеріңізде болса, биыл 29 мамырда селдің кесірінен 2 адам қаза тапқан болатын. Бір бүлдіршін ертесінде табылған еді. Ұлттық паркте экологиялық туризмді дамытудың 2022-2025 жылдарға арналған тұжырымдамасы жасалыпты. Алдағы бірнеше жылда шарынды дамытуға инвесторлар 3 миллиард теңге салуды жоспарлап отыр. Парктің ұсынысымен инвесторлардың қолдауымен инфрақұрылым мәселесі шешіледі. Концепцияда көрсетілген инфрақұрылымдарды дамыту. Ол жерде глэмпинг, визит орталығы, сапар орталығы және қонақ үйлер, кемпингтер, туристердің тамақтануға арналған ресторандар сияқты көптеген осы туристердің келіп демалуына жағдай жасалатын инфрақұрылымдар дамитын болады бұл жерде. Шарында тамашалаушылардың саны жылдан жылға артып келеді. 10 жыл бұрын мұнда жылына 1300 адам келген болса, биыл 9 айда саяхатшылардың саны 33 мыңнан асыпты. Нәтижесінде аумақтың туристік әлеуеті де едәуір жақсарған. Шар мемлекеттік ұлттық табиғи паркының негізгі бөлігін жануарлар әлемі құрайды. Мұнда сүтқоректілердің 34 түрі, бауыр мен жорғалаушылар, қос мекенділер мен құстардың алуан түрі мекендейді. Олардың арасында қызыл кітапқа енген қара құйрық, сібір тау ешкісі, сабаншы, сілеусін және орта азия құндызы бар. Заңсыз аңаулаушылармен де күрес күшейеді. Соңғы дерек 2019 жылы осы аумақта қарақұйрық жабайы жануарын атқан үшін азамат ұсталып, қызыл қылмыстық іс ашылып, айыппұлдар төленді. Қазір бір қарақұйрыққа коэффициентімен есептегенде, сол кездің МРП-сімен есептегенде 9.090.000 теңге айыппұл салынған болатын. Табиғи парк аумағында Шарын шатқалынан өзге тағы да 3 туристік бағыт бар. Олар Шарын ерен тоғайы, бейіттер мен қорғандар және темірлі кіші шатқалы. Парк мамандарының айтуынша, Шарын бір жылда 200 мыңға жуық туристі қабылдауға қауқарлы екен. Аршын Кемелжан, Радик Жакупов, қорытынды жаңалықтар, Алматы облысы.